Так, на компьютер дайынмы? Все. Так, машина дайын. Жүрді. Бәрі нормально. Нормально. Так, бәріңе сәлем достар, сіздермен бірге мен Фатина. Бүгін видеоға қош келдіңіздер достар. Бүгін видеода кім түсінбей жатса, біз алдыңғы видеода мен қуалап жүрген адамдарды алдайтын боламыз, себебі олар мені кім өлтіреді, соған 5 миллион береміз деп маған охотаға шықты. Барлық киллерлер енді маған охота жасап жатыр, сондықтан мен өзімді типа өлді қылып машинаға соқсам қазір. Ал бізде видео қазір монтаждағанда қазір пистолеттің дауысын шығарамын, типа дөңгелек жарылды, и мен ағашқа соғылған боламын. Бұның бәрі маған өзім киллер болып жұмыс істеп бастағанда бір досым бар тұғын достар. Сол айтқан болатын. Қазір біз 5-10 секундқа қояйық лучше. 10 секундтан кейін видео басталады, және 15 секундта аяқталады. Так, біз арғы өттемейік. Осылай. Машинамыз жүріп тұр, навиттен келе жатамыз. Так. Запись қосылды. Келе жатамыз. Болды достар, өтірік тауып қаламыз. Достар, сендерге қозғалып жатқан болып көрінсе де, ол видеода мен дым қозғалмаған болып тұрамын. Так, болды. Запись аяқталды. Так, машинамыз бізде жұмыс істемейді. На видеоны жібереміз сол адамға. Болды достар. Енді ол бізді никогда таппайды. Бізге 5 миллион аударылды ол шотымызға. Енді олар мені тексеріп іздегенмен де мен жоқпын. Қазір мен киімді ауыстырып аламын достар. Ол видеода мен бұрынғы сол қашқан кездегі маскамен киімді қойып қойған болатын достар. Сол кезде мен киімді жумаған дұрыс болды. Себебі бұның бәрін мен білдім. Олар менің артымнан іздеп келетінін білдім достар. Енді қазір барып осы киімді ауыстыру керек достар. Так, достар, мен пока видеоны тоқтата тұрамын. Ал сендер бірден келесі кадрға көшесің. Так, болды достар. Біз видеоны жалғастырамыз. Енді маған тек мына киімдерді өртеп жүру керек. Егер бұл дұрыс өртемей қалса да достар, кішкене ешкім білмес үшін мен оның цветін өзгерттім. Енді ешкім біліп қоймайды деп ойладым достар. Так. Бұны лақтырсаңшы. Так, достар, кішкене алыста отырып лақтыру керекпін айтты. Біз творческий режим бар. Мен ойнайсып так достар. Осылай лақтыра салайық. Болды. Өз өртеп кетеді достар, әні өртеп басталады. Болды. Жан-жағы бізде өзіміз көріп тұрмыз достар, жанбайды, себебі бізде қазір жаңбыр жауып жатыр. Ал бұл өртенер қазір өз ауы шығып.
Наконец-то достор, мен бунун баарын битирдим. Эndi менин ешким издеп келмейт достор. Бирок сонда да менин энди бир көзүм дурус көрмөйт достор. А мен пока дарыгерге бара алмайм. Сондуктан эсебим энди тек варианттын болсам. Себеби достор, менин бул көзүм кайтадан эмчегиге келмеуи мүмкүн деди досум. Себеби менин бар доктор досум болгон, бурун доктор болгон, азыр доктор эмес. Бирок өкүнүчкө карай оны да өлтүрүп тастады кеше. Мен видеону косуп үлгермедим, себеби досум звондоп аткан. Онда эчтеме жок шар дегем достор. Бирок телефонду көтөрсөм, сенин досуң энди өлдү деп атканда, досум айкайлаган дабысын эстедим жана ага карай эч ким үндөмөй калган. Сөйтүп мен досум өлгөнүн, энди ал менен кездешпейтинимди билдим достор. Себеби биздин соңку кездешүүбүздө ол мага көзүң эмделмеуи мүмкүн, бирок сага пока что осы дәрілер іше тұру керек деді достар. Ол бізде желе исцеление достар. Осыны ішіп отыру керек. Күнде ішіп отырам достар. Басқа ештеңе көмектеспейді маған. Аппетит жоқ достар. Ештеңе жегім келіп тұрған жоқ. Енді қасымда тіпті досым да жоқ достар. Маған енді бұндай қиын кездерде кім көмектесетінін де білмеймін. Бізде душ істемей қалған достар, өздерің көріп тұрғандай. Ал бізде киім жуады. Айтқандай, біз бұл жерге осыны қоюды ұмытып кеттік, себебі біз осы жерге жаямыз достар. Бетім былай жуып алайын достар. Сонда да досым жалко ше достар. Себебі мен онымен осы видео бастағаннан бері, осы оқиғаға араласқаннан бері сол досыммен ғана жүрген. Айтқандай достар, ол менің киллер досым. Мен ол туралы видеоның басында айтқам достар, ол маған көзің емдемеуі мүмкін не деп доктор болғандықтан бұрын айтқан. Бірақ сол кезде бізді біреу көріп қойған секілді достар. Маған тек көзің ауырса осыны іш деді, болды достар. Басқа не дерін білмеймін. Досым хотя өлі ма, тірі ма, оны да білмеймін достар. Әлде бұның бәрі өтірік па, менің артымнан біреу іздеп келсе де білмеймін достар. Сонда да терезеден бір қарап қойып, осылай сақтықта қорлық жоқ дегенде қарап отырам достар. Бірақ көп болса осылай қашып кетуіме болады. Мәшітіне секіргенде аяғым сынбайды, себебі болса ақын достар.
Так, костер сындырды. Болды достар, өзі өртеніп кетті. Мені ешкім таппайды деген ойдым. Так, мынау біздің магазин, мына жақта әлі алдындағы жерде жоғалып кеткелі әлі жоқ. Мен осыны сатып алған болатын достар. Өзі продуктасы бәрі қарай сөйтеді, ал тамақтардың бәрінің ақшасын маған төлеп қойған. Бірақ ол жөтелде жоқ. Сәлем жөтел, қалайсың? Жөтелді мен танымай жатқан секілді. Жөтел, мен ғой. Я, мен ғой. Көзіңе не болған? Потом айтып берем. Сосын. Пока білмей қойған дұрыс, жөтел. Расписание әлі тұр. Есігі бір ешкім сындырған, ондай знактар жоқ достар. Кішкене бойын оп, бір тренировка жасап қояйық. Так, все равно ешкім жоқ. Значит, мен ешкімді іздеп жүрген жоқ достар. Ана видеоға сеніп қалған секілді достар. Менде енді 5 миллион ақша бар, оған мен алдында мына көлікке атқан болатын, оны жөндеп алуыма болады достар. Себебі сол кезде менің артымнан видео жүгіне атқан, мен сендерге ол туралы айтуды ұмытып кеттім достар. Сол кезде дөңгелек тесіліпті, бірақ ауылға жетіп үлгердім, және май ағып кетті менің машинам. Бірақ оны жөндей алам, тіпті жөндемей қалсам да ана көлік бар. Қара көлігім достар. Мына көк көлікті жөндеп алсам ба екен, білмеймін достар. Бірақ негізі үшінші көлік қылып онда ремонттауға болады, себебі мен қатты соққан жоқпын дейді. Бірақ сонда да капотым айысып кетті оның достар. Менде достар өздерім білетін наш автомат, осы жерде өзім осы оружиелерім тұрады. Достар, мен пока не істейтінін білмеймін. Видеоны осы жерде аяқтаймын ба? Так, мынаны пока мусорға тастап қайтайық достар. Ол неге ашылмай жатыр бұл? Болды. Так, әрге сайын қиып қоям достар, әр видеода, бірақ оны ішпеймін никогда. Что-то көзім ауырып жатыр достар. Маған қос жүріп осыны іше салады. Так, достар, кажется, бак болып қалды. Все равно қиып қойсақ ішіне. Сейчас етіп проверсін. Так, уже кеш батады екен, достар. Шамалдан кейін уже кеш батады екен. Мен бетім жуынды. Видеоны аяқтайын достар. Достар, бүгінгі видео сендерге қатты ұнады деген ойдамын достар. Ал сендермен болған мен Фатина. Бүгінгі видеоны осы жерде аяқтаймын достар. Каналға тіркеліп лайк басып, комментарий жазып кетейік достар. Және қоңырау шамын басуды ұмытпаңдар достар. Менде күнде қызықты видеолар шығаруға тырысамын.
Ал сау болуңдар.